Атырауда жаңадан сатып алынды деген автобустар тұрғындардың ашуын туғызып отыр. Өткені жақында ғана қалаға әкелініп, іле-шала пайдалануға берілген олардың шын мәнісінде әбден тозығы жеткен болып шықты. Тіпті кейбірі келмей жатып жөндеуге жіберілген. Ал автобус паркін еленіп отырған компания басшылығының жауабы бұл жаман да болса, жаяу жүргіннен әлдеқайда жақсы дегенге саяды. Яғни олар қаладағы қоғамдық көлік жетіспеушілігін осылайша шешпек болыпты. Қоғамдық көліктерді аялдамада сағаттап күтетін атыраулықтар Наурыз мерекесі қарсаңында қалаға жаңа автобустар келгенде кәдімгідей қуанған. Бірақ жаңа делінген көліктерді көрген тұрғындардың көзі шарасынан шық біте жаздады. Ішінде үш шығады, адам отыруға басын жоқ машиналар бар ішінде. Бұл дейтінде қадақ талық тасуға мұндай машинамен болмайды ол маршруттар дейтін. Жағдай нашар, талық тасуға болмайды, нашар негізі. Ішінен газ отыр, дүбе жоқтар отырған, санектер жіберген, май жіберіп тұр ішінде. Угар бар кейбір машиналардың ішінде. Басқа қаладан ескі айдалынған автобустарды біздің қалаға жіберген ғой. Состояниесін көріп отыр, өте жаман, іштері лас, әрі таттанып кеткен. Мұнайлы Астана дейді, бірақ автобустарын қарасаң вообще ұқсамайды да ондай қалаға. Атырауға әкелінген ескі де жаңа автобустардың жалпы саны 20. Олардың кейбірі түр-түсі кетіп қалса да, қазір түрлі бағыт бойынша тұрғындарды тасымалдап жүр, ал өкпесі әбден өшкен өзгелері жөндеуде тұр. Алматылықтарды тасымалдап әбден шаршаса да, енді атыраулықтардың аяқ артарына айналған автобустардың бірі міне осы. Салон әбден ескірген, төбелерін тот басып, орындықтарда жыртылған. Ал жергілікті тасымалдау компаниясының басшылары мұны өзгенің қаңсығын таңсық көргеннен емес, амалдың жоқтығынан алдық деп түсіндіріп отыр. Яғни қаладағы небәрі 42 автокөлік атыраулықтарды тасымалдап үлгер алмайтын болғандықтан Айстранс холдинг басшылығы осындай қадамға барған. Яғни қазір әкімдіктен субсидия берілмейтіндіктен жаңаны алуға қаражат жетпей, аз-мұз ақшаға келетін ескі құсқыны қанағат етуге тура келіпті. Есесіне атыраулықтар автобус күтіп алаңдамайды. Осы автобустарды алғаннан кейін біз күніне бағыттарға 50-60 көлік шығаратын болдық. Мойындаймыз, жағдайлары нашар. Бірақ бізді бұған жоқтық мәжбүр етті. Жалақы бере алмадық, салық та төленбеді. Көлік саны көбейген соң мұның бәрін құтылып жатырмыз. Автобустардың барлығын жақында жөндеуден өткіземіз. Дегенмен бұл автобустар көпшілікке көп уақыт қызмет етпейтін секілді. Өйткені басшылық бұларды тек осы жылдың аяғына дейін пайдаланбақ. Ал әзірге су жаңа автобустарды сатып алуға байланысты семейліктермен келіссөз жүргізіп жатқан көрінеді. Жанар Низамуддинова, Манас Шарипов, КТК, Атыраудан.